Қазақстанда футбол ақсап тұр. Стадиондардың да сапасы сын көтермейді. Бұл комментатор Ермұхамбет Мәуленнің пікірі. Маманның айтуынша, елімізде командалық хоккей, су және қол добы қарқынды дамуда. Әр аймақ бұл салалар бойынша еуропалық стандартқа сай техникалмен толық жабдықталған. Халықаралық спорт журналистері күніне орай телеарна тілшісімен тілдескен журналист онлайн сұхбат берді. Ермұхамбет Мәулен спорт комментаторы. Осы уақытқа дейін Қазақ телевизиясында 2000-ға жуық онлайн трансляция жүргізген рекордсмен. Әлемдік додада өзге құрлықтан алғаш болып тікелей эфир жасаған майталман. Яғни 2014 жылы Бразилия елінен Рио-де-Жанейро қаласындағы Маракано стадионынан дүйім қазақ жұртына оқиға орнынан ақпарат берген журналист. Қазақстандағы спорт қарыштап болмаса да, біртіндеп адымдап дамып келе жатыр деп айта аламын. Әсіресе енді футболға тоқталайын, Қазақстанда футбол бір керемет дамып жатыр деп енді айтуға әлбетте қазір болмас, өйтіп айтсақ өтірік болып кетер. Қазақстандағы футбол саласындағы инфрақұрылым өте қиын жағдайда. Елімізде тәуелсіздік алғалы бері 2-3 стадион салынды, оның біреуі қазір Түркістан облысында салынып жатыр. Стадиондардың сапасы сын көтермейді, білесіздер. Жасыл алаңдары өте нашар болып кеткен, жасанды алаңдарының тозығы жетті дегендей, оның барлығын жылдан 5-6 жылдың ішінде жаңартып тұруы тиіс. Комментатордың айтуынша, бұл саланың дамуын бірізге қою үшін алдымен қажетті жағдай жасау керек. Бұдан бөлек, әлемдік олимпиада ойындарында көп медаль жиынтығы бар спорт түріне қатысу керек. Мәселен, жеңіл атлетика. Бізде жеңіл атлетика манеждері өкінішке қарай өте аз, бассейндер мүлде аз, сондықтан да осы екі спорт түріне бізде аса қатты көңіл бөлінбеген. Сондықтан да алдағы уақытта осы мәселелер шешілуі тиіс. Манеждер салынуы керек, және жеңіл атлетикаға қатысты керек жарақты дүниелер, және бапкерлер міндетті түрде оқытылуы керек. Осы спорт түрлерін, яғни су спорт түрлерімен және жеңіл атлетиканы біз Қазақстан өте қатты көтеруіміз керек. Оған көп көңіл бөлуіміз керек, және қаржынтты соған көбірек бөлгеніміз дұрыс деп есептеймін. Яғни бұл сала жүйелі жұмыспен инфрақұрылымды қажет етеді. Десе де бүгінде әлемдік аренада көк байрақты асқақтатып жүрген спорт түрлері жоқ емес. Мәселен, кәсіпқой бокс, бейсбол, пейнтбол, слейлайн, керлинг және тағы басқалары. Зейнерғали, Атырау телеарнасы.